Good morning, children. How are you today? We have a summative control work of Unit 1. Жақсы балар бүгін біз рейтинг бағалау тапсырмаларын орындаймыз. Яғни бірінші тарауға байланысты. Біздің бірінші 90-дағы алғашқы рейтинг бағалауымыз. Okay, open your copy books and write down today's date and the day. Today is the 23rd of September and today is Wednesday. The same summative control work Unit 1. Our learning objectives. Балар, бүгінгі біздің оқу мақсатымыз жалпы сөздіктерге сүйене отырып, өткен сабақта өткен жаттығулар, тақырыптарға сүйене отырып, тапсырмаларды орындау. Okay, task 1. Choose the correct words. Бұл жерде балар, қате сөзді, ойдырыс сөзді белгілеп жазамыз. Енді біріншісін қарайық. She sang more beautiful than ever. Ол өт алдыңға қарағанда жаңағыдай өте әдемі ән салды деп тұр. Балалар, бұл жерде біз сынесімді, сынесімен істеуді, яғни қолданамыз. Біз өттік қой сынесімдерді, және істеулерді де өттік. Істеу болатын болса, оған lie деген суффикс жалғанады. Ал деген more, most деген сөздер тұратын болса, ол сынесімге жатады. The next, task 2, complete the sentences with correct tense of the words in the box. Make, colon, do, write. Балалар, бұл жерде бос орындарға біз make, colon, do, write деген сөздерді қойып шығамыз. Make деген жасау, colon деген жинақтау, do деген жасау, do деген іс-әрекетпен жасау балалар, мысалы, do run, do my homework деген сияқты. Write деген жазу деген мағынаны білдіреді. Сөйлемдердің мағынасына қарай отырып, осы етістіктерді қойып жазамыз. The next task 3, complete the sentences, use the past simple or the past continuous form of the verbs in brackets. Бала, жақшаның ішіндегі сөздерді ашып жазамыз. Past simple-ға немесе past continuous-ке айналдырып. Егер сөйлемнің бірінші бөлігі past simple болса, онда екінші бөлігі past continuous болады. Сосын балалар, past continuous-те while, long time деген сөздер қолданылады екен. Осы сөздер тұрса, онда ол past continuous деген сөз. Енді біріншісіне қарайық. Жания go деп тұрады, өткен шақта went болады. Жания went into the shop and was buying a new mobile phone дейді. Бұл жерде екіншісі buy деген сөз. Енді қарайық, сөйлемнің бірінші бөлігі past simple болып тұр. Go бұрыс етістіп, екінші формасында went-ке айналдырып жаздым. Енді бірінші бөлімі past simple болғандықтан, екінші бөлімі continuous болып тұр. Past continuous. Енді қарайық, past continuous was were көмекші етістігі және ing арқылы жасалады. Was buying деп өзгерттім. Енді қараймыз. Жания дүкеннің ішіне кірді, кірді уже сәрекет аяқталып қалды. Және жаңа телефон сатып алып жатыр. Бұл жерде кірді, телефонды әлі сатып алып жатыр. Яғни ол сатып алып кеткен жоқ, әлі сатып алып жатыр. Сәрекет әлі аяқталған жоқ. Өткен шақта басталды, әлі жалғасып жатыр, иә? Осы сияқты балалар, келесі 2 3 4 5 6 сөйлемдерді өз бетімізбен орындаймыз. Өзгерткен етістіктердің астын сызамыз. Okay, the lesson is over. See you soon. Goodbye.